Сәлем достар, қазір көп адамдарда бір сұрақ 2026 жылы 400 МРП гранты, яғни шамамен 1 миллион 730 мың теңгелік қайтарымсыз грант болады ма? Бүгін сіздерге нақты ресми ақпаратты көрсететін боламын. Алдымен 2025 жылы грант ұтып алған адамдардың отчет тапсыру процесін қарайық. Міне 4-ші отчетін, соңғы отчетін жіберіп жатырмыз. Осындай бүкіл процестер осы жерден көруге болады. Гранттың мақсатты орындалғаны, құрал жабдықтың алғаны, жұмыс басталғаны бәрі тексеріліп, отчет тапсырылып отырады. 3 ай сайын, яғни 1 жыл тапсырасыздар. Яғни мемлекет жай ақша беріп қоймайды, әр тиыны тексеріледі. Сол үшін грант тұтқан адамдардың соңына дейін отчет өткізуге міндетті. Қазір көптеген 2025 жылғы грант иегерлері дәл осы финальный этапта өтіп жатыр, Енді ең қызығы келесі гранттар туралы. Қазір gov.kz сайтына кіріп көрсетейін сіздерге. Бұл Қазақстан Республикасы Еңбек және халық әлеуметтік қорғау министрлігінің ресми сайты. Осында 2025 жылғы жұмыстардың қорытындысы жарияланған. Министрлік 2026 жылға арналған жоспарын да жариялап отырады. Сонымен қатар әлеуметтік еңбек саласында бөлінетін бюджет көлемі де өсіп жатқаны айтылған. Өйткені жылы мыңдаған адам осы грант арқылы бизнес бастап кетті. Бірі кондитер ашты, бірі оқу орталығы, бірі мал шаруашылығын бастады. Енді қараңыздар, мына жерде жарияланған оқып шықсаңыздар болады. Ортасын паузаға қою арқылы былтыр қанша грант бөлінді, ол қай салаларға бөлінді, қандай әлеуметтік осал санаттағы адамдар ұтып алынды, барлығына отчет ретінде көрсетіліп отыр, Қазір ресми деректерде келесі кезеңдер бойынша жұмыстар жалғасатыны айтылып отыр. Сол себепті 2026 жылы да грант болуы әбден мүмкін. Міне төменде оқысаңыздар, келесі жылы да 9000 грант беру көзделген деп жазылған, Әсіресе қазірден бизнес жоспарын дайындап жүрген адамдарға мүмкіндік көп болуы мүмкін. Себебі сіздер дайын отырасыздар, грант міне басталды деген уақытта сертификаттарыңыз бен бизнес пландарыңызды тіркеп грантқа қатыса қоясыздар. Сіз грантқа қандай бизнес өткізер едіңіз? Комментарийға жазыңыз. Егер грант туралы толық ақпарат, бизнес идеялар, бизнес план керек болса, подписка жасап қойыңыз. Алдағы видеоларда бәрін көрсететін боламын. Төменде номерімді қалдырамын, маған тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.